ешқашан сіз соның қолынан келеді десе, ой, қайда, менің ешкімім жоқ. Оқиын деп едім, танысым болмай қалды. Сабақты жақсы оқитын едім, мұғалім маған қатал қарады, себебі ол совхоз директорының, әкімнің баласын сүйреген деген сияқты бір миға кірмейтін сылтаулар айтып келдік осы уақытқа дейін. Енді біз не үшін мен бұл жолды ең қиыны деп тұрмын, себебі бәрі жауапкершілік сіз өз қолыңызда екенін түсіндіңіз. Ешқандай әке шеше, тамыр таныс, ағайынның, көкенің, тәтенің түк қатысы жоқ екенін біз сізге түсіндіріп жатырмыз. Жауапкершілік өзіңіздің мойныңызға түсті. Бірақ сізден біздің талап ететініміз үнемі жақсы ойлау үстінде болыңыз, маятника энергия бермеңіз, жақсы сөз айтыңыз, аффирмацияны жазыңыз, айтыңыз. Біреу сіздің жүйкеңізді жұқартады, бой бермеңіз, сыр бермеңіз. Бұл нәпсісі әлсіз адам үшін, өз-өзін уақытында тежей алмайтын адам үшін, жалқау адам үшін, еріншектің ертеңі бітпейді дегенде, еріншектер үшін бұл өте қиын жұмыс. Бір екі жалқау дейді, талдың түбінде жатыпты дейді, жерде талда қып-қызыл алма пісіп тұрған ғой, сөйтсе біреу айтады дейді, шіркін-ай, мына алманы жесе ғой десе, екіншісі айтады дейді, ту, соны ерінбей қалай айтып жатырсың. Жалқау адам үшін бәрі қиын. Енді ең оңай жолы. Жарайды, сіз жалқаусыз, диваннан тұрғыңыз келмейді, жұмыс жасағыңыз келмейді, қимылдағыңыз келмейді, спортпен айналысуға мойныңыз жар бермейді. Сөйтеміз да біз өсіп кеткен адамдардың өмірін талқылай бастаймыз. Бүгіннен бастап қатаң сіздерге берілетін тапсырма, ешкімнің өмірін талқылап керек емес. Ешкімнің жеткен жетістігін сынап керек емес. Ешкімнің байлығын, айлығын, шайлығын қызғанып керек емес. Сізде бәрі де болады. Әрі оңай, әрі қиын. Жалпы осы психология саласына келген кезде, мысалы, маған айтып жатыр, кеше бір хаттар келіпті, түп сананы тазалаудың бізге не керегі бар, біз қарыздан құтылсақ болды деп. Мен өзім осы психология саласына келіп жүрген кезде көп оқып бастадым. Бірақ мен күйзелістен көп шыға алмадым. Жан дүниемде бір арпалыс, миымда бір шаршаңқы дүние үнемі солай болып тұрады. Жазамын, нәтиже жоқ, ойлаймын, нәтиже жоқ. Өз-өзіме көңілім толмайды. Былай қарасаң бәрін біліп тұрған сияқтысың, иә? Енді содан кейін мен Ресей мемлекетінің бір үлкен нейропсихологының қабылдауында болдым. Сонда ол кісі маған былай қарап отырған кезде айтты, адамның көзі жанып тұру керек деді. Адамның көзіне қарап, оны оқуға болады деді. Мен сенің көзіңнен, сен айтасың, Қазақстанда мені ел таниды, осынша жетістікке жеткем, осынша жеңіске жеткем, сондай бір аяққа тұрып алған тұлғамын деп айтасың деді. Сенің көзіңде ондай тұлғалық жоқ деді маған. Сенің көзіңнен мен деді, бір бақытсыз, бір кішкентай бөпенің бір міне жылайын деп тұрған қыздың көзқарасын көріп тұрмын деді. Мен түсіне алмадым, бұл не айтып отыр дедім. Иә, мен қазір өз-өзіме көңілім толмайды, рас. Өзімді бақытсыз сезінемін, ол рас деген кезде ол айтты. Жоқ деді, қазір сенде жағдайың, үйің бар ма, бар, көлігің бар ма, бар, бала-шағаң бар ма, бар. Онда сен жылайтын ештеңе жоқ. Неге сен өзіңе көңілің толмай өзіңді бақытсыз сезіне бересің деді. Себебі деді, сен өзіңнің балалық шағыңа көңілің толмайды деді. Ол шындығында тура солай еді. Сол үшін мен не істеу керекпін? Сол үшін деді, мына ішімдегі бақытсыз кішкентай қызды біз шығаруымыз керек деді. Міне түп сана деген әңгіме осыдан басталады. Яғни балалық шағыңызға көңіліңіз толмаса, өмір бақи өзіңізді бір жаңағы өз-өзіңіз бағалауыңыз кем болса, комплексіңіз көп болған болса, мен анадан кеммін, мынадан кеммін, ел сияқты сөйлей алмаймын, ел сияқты жүре алмаймын, түрім онша емес, толықпын, менің әке-шешем мынаны бермеді, әкем еркелетпеді, шешем мені бүйте салған, атам мен апама бере салған деген сияқты өкпе, реніш, өз-өзіңізге көңіліңіз толмаушылық көп болған кезде, сіздің болашағыңыз ол бұлыңғыр болатынын мен білдім. Сол үшін де біз түп сананы тазалау деген сабақты әдейі қостық. Яғни, балалық шағыңызға көңіліңіз толмайтын барлық нәрсені сіз ұмытып кеткен сияқтысыз. Ол қалыпты, елдің бәрі де солындай қиын кезде өскен сияқты, елдің бәрінің басында сіз елдің бәрі емессіз. Сіздің болашағыңыз жарқын болу үшін, болашағыңызда бақытты заман, бақыттылық бір кезең күтіп тұр деп ойлайтын болсаңыз, соған қадам басқыңыз келсе, бақыттың зонасына, байлықтың зонасына өткіңіз келсе, сіз мына жақ тазалауыңыз керек.
мына жақты тазалауыңыз керек. Бетіңіз кір болып, сіз ертеңгі күнде жай ғана бара салып тап-таза өтіп кетемін деп ойламайсыз ғой. Сіз мынаны жумай тазалықтың зонасын өте алмайсыз. Сол сияқты біз миды жуу, түп сананы тазалау деген тақырып. Сондықтан бұны неге айтып отырмын? Барлық сабақтар 30 күннен сақталып тұр сіздерде. Түп сананы тазалау сабағын сіз не үшін қажет екенін түсінбеген болсаңыз, әсіресе жігіттер қауымы. Жігіттер қауымы бұндай нәрсеге сенбейді, мән бермейді, көңіл бөлмейді. Өкінішке орай. Сондықтан да ерінбей жасағандарыңыз дұрыс. Түп сананы тазалау деген өкпе, реніш, өткенге деген бәрін жазып өртеп жіберген кезде мына жерде бір жеңілдіктің пайда болғанын байқайсыз. Және де сізге сенімділік орасан болып, алапат болып құйылғанын байқайсыз. Ана тұла бойымыз тітіркеніп кейде бір тауықтың терісі сияқты денеміз тітіркеніп кетеді ғой. Бұл адам энергия қатты құйылған кезде сондай сезімде болады. Бүйтіп ірілеп кетіп жатамыз, иә. Сол сияқты бір жеңілдікті байқайсыз. Энергияның құйылғанын байқайсыз. Адам шаршап тұрса, ренжіп тұрса, жұмыс жасауға қабілеті бола ма? Өйткені оның жан дүниесінде өкпе, реніш, негатив көп болған кезде адамның энергиясы сөніп кетеді, энергиясы. Энергия деген не нәрсе? Мысал үшін мен үнемі айтамын, энергия деген адамның бензині. Адам жүру үшін, болашаққа қадам, жай ғана аффирмация айту үшін де энергия керек. Денсаулығың ауырып жатып, қиналып жатып, сен, ой, мен бақыттымын, мен деген ғажап бай адаммын деп айта алмайсыз, жүрегіңізбен айта алмайсыз. Сондықтан да бізге керегі энергия. Мысал үшін, мына жерде алып қарайық, мынау сіздің 3 бөлмелі пәтерге, 3 бөлмелі пәтер деген көп адамдар үшін үлкен бір байлық болып көрінеді. Ол әзірше солай. Бір айлық курстан кейін сіз 3 бөлмелі пәтерді басыңызда жоқ болсын мейлі, сіз менсінбей қарап тұрасыз. Менің мүмкіндігім, менің потенциалым бұдан да жоғарыға жетеді. Қалаған үйімде тұра аламын деген оймен шығуыңыз керек. Қараңыз, мынау сіздің 3 бөлмелі пәтеріңіз. Сіз мына жерде тұрсыз. Сіз мына пәтерге бару үшін, шапқылап жету үшін, бұл Алматы мен Астана деп алып қараңыз. Мынау Алматы, мынау Астанаға сіз зуылдап жетіп бару үшін сізге жақсы көлік керек, сізде толық, бағыңызда толық бензин болу керек. Егер сіз мынаған бензиніңіз аздау болып қалса, болмаса жолда мына жаққа бір бұрылып, мына жаққа бір бұрылып, мына өкпені бір ойлап, балалық шаққа бір ойлап, сенімсіздікпен қиналып жүретін болса, сіз мына жерге жете алмайсыз. Сізге зуылдап тез жету үшін сізге жақсы көлік керек. Сізге бак толы бензин керек. Бак толы бензин деген бұл энергия, жақсы көлік деген сіз өзіңіз. Энергияңыз толық болса, кез келген арман мақсатыңызға қиналмай жетесіз. Сондықтан сізге түп сананы тазалау деген тақырыптың қаншалықты маңызды екенін айтып тұрмын. Қайтадан сіздерге сабақ 30 күн сақталып тұр, тағы да қайталап айтамын. Бірнеше мәрте көріңіздер. Жазыңыздар. Барлықтарыңызда мынандай дәптер болу керек. Бұл дәптер сіздің болашағыңыздың қандай болатынын мына дәптерден білсеңіздер болады. Біз көбінесе балшыларға барып жатамыз, балшы айтады, сұр машинаң бар екен, сұр көлігің бар екен. Ол информацияны, ақпаратты кім береді? Балшыға жындар береді. Психология тілінде маятник деп айтамыз. Өткен сабақта біз бұл сабақты өттік. Балшы айтады, сенің сұр көлігің бар екен дейді. Содан кейін не дейді? Сен абайлап жүрмесең, 1-2 айдың көлемінде жол апаты болып қалуы мүмкін дейді. Болды. Миға саған программаны кіргізді, жіберді балшы. Енді біз күте бастаймыз. Қашан бұл жол апаты болады? Так, бұл неге болмай жатыр? Қашан бұл жол апаты болады? Біз жан-жақтан іздеп, болып қала жаздаса, болып қала жаздады. Мен құтылмадым ба? Бұл апатқа жатпайды ғой. Бітті, біз ойлаймыз. Жол апаты деген ақпаратты кіргізіп өткен сабақта мен сіздерге не айттым? Құлпынай жайлы ойламаңыздаршы деген кезде сіз автоматты түрде Құлпынай ойлап кеттіңіз. Сол сияқты. Жол апаты деді, болды, сіз жол апатына дайынсыз. Жол апаты болды, сіз не дейсіз? Бір керемет балшы бар екен, маған осыны айтып еді. Соған барыңдар, сол тура айтады. Балшылардың системасы осылай жұмыс жасайды. Сол сияқты. Біз миымызға қандай бағдарламаны кіргіземіз, сол нәрсенің болатынына сіз сенесіз. Сенген нәрсе болады. Адамдар өзінде жоқ нәрсені ғана ойлайды. Бар нәрсені ешқашан ойламайды. Мысал үшін үйі бар адам, үйім болса деп уайымдай ма? Үйді не істеймін деп уайымдай ма? Үй туралы ойы жоқ, өйткені басында үй бар. Сіздер өмірлеріңізде бір рет болсын, Құдай-ай, шөл қандыратын суды қайдан табам бала шағама деп ойлап көрдіңіздер ме?
ойламайсыз, себебі су деген сарылдап ағып тұр. Денсаулығы мықты адам денсаулығымды қайтып жөндеймін деп ойламайды. Денсаулығы мықты адам жалпы денсаулық туралы мүлде ойламайды. Өйткені ондай мәселе, проблема жоқ. Сіздің қазір ойыңызда, миыңызда не бар, сол нәрсе сізде жоқ. Ақшаны ойлап жүрсіз ба? Ақша жоқ. Ақша болса да ақшаңыз бітіп бара жатқан сияқты. Бұл кедейлік синдромы, кедейлік психологиясы. Қазір денсаулық сізді мазалай ма? Яғни денсаулығыңызда кінәрат бар, өзіңіз біліп тұрсыз. Бар ойыңыз үй ма? Басыңызда үй жоқ. Бар ойыңыз көлік па? Басыңызда. Бар ойыңыз жалғыз қалып қалам деп, күйеуге тимей қалам ба деп қорқасыз, күйеуіңіз жоқ. Сол сияқты адам өзінде жоқ нәрсені ойлап жүр. Бұл нәрсе дұрыс. Бірақ біз басымыздағы негативті ойды позитивке ауыстыруымыз керек. Сонда бізді позитив дегеніміз көңілділік. Адам қарыз болып жүріп позитивті ойлай алмауы мүмкін. Бақытсыз адам позитивті ойлай алмайды. Яғни көңілділік, позитивті ой дегеніміз сізді бақыттың зонасына алып келеді. Үй алам десеңіз де, көлік алам десеңіз де позитивті ойлайсыз. Мен міндетті түрде үй алғым келеді, көлік алғым келеді, күйеуге тигім келеді, күйеуімнің ақша тапқанын қалаймын, армандаймын деген бәрін алып тастаймыз. Біз түбегейлі шешім қабылдаймыз. Не деп болады? Мен үй алам. Мен солай шештім. Оны ешкім шеше алмайды. Мен шештім. Менің үйім, көлігім болады. Бүгін айтамыз, ертең айтамыз, үшінші күн айтамыз, бесінші күн айтамыз. Миымызға сіңеді. Болды, миға сіңдіріп жібересіз, одан кейін ұйықтап жатсаңыз болады. Ми, кеше айтқандай, антенналар жұмыс жасайды, тартылыс жаң жұмыс жасайды. Кеше ғана менің бір спортшы бауырым бар еді, ел танитын, маған айтады, сіз ана секрет деген киноны көр деп айтқан кезде соны көрдім дейді. Мен өзімнің спорттан қандай жетістікке жететіндігім бәрі көз алдыма елестеп өтті дейді. Мен бүкіл мәселе өзімнен екенін білмеппін дейді. Мен бұрын маған демеуші керек, маған жаңағы мықты таныс керек, шетелге кетсем өсем ба, жоқ әлде Қазақстанның атын шығарайын ба, жоқ мен мана кәсіпқой боксқа кетсем бе екен, жоқ әлде мынандай профессионалды боксқа кетсем бе екен деп ойланып жүрсем, мен бәрін өзім шешеді екенмін ғой. Мен миымда екен ғой барлығы. Мен нені айтсам сол болады екен ғой деп кеше таң тамаша болып отырды. Бұл енді біздің сіздерге өтіп жатқан сабағымыз сол секрет фильмінің қазақшасы деп қалсаңыздар да болады. Көп жағдайда мен айтамын, мысалы үшін барлық осы жай постта жазғам. Қараңыздар, кез келген әлемдік тұлға, миллионер, миллиардерді алып қараңыздаршы. Өзінің мой наставник деп басталады. Мой наставник не посоветовал деп бастайды. Мысалы бізде мемлекетте президенттің кеңесшісі бар. Советник президента, иә. Кез келген кітаптардың, журналдардың бірінші беттерін қарасаңыздар, ақылдастар алқасы деп айтады. Ақыл қосатын, ой қосатын адамдар болады. Мысалы үшін менің өзімде сондай наставнигім, маған бағыт бағдар беріп отыратын адам бар қазіргі таңда. Кезінде менде болған жоқ, кеңесші болған жоқ, өзімнің жеке психологым болған жоқ, ақылдасатын адамым болған жоқ. Және менде көп нәрсе болған жоқ, менде ақша болған жоқ мысалы. Менде көңілді ойлай алатын сенімділік болған жоқ. Мықты арман мақсат болған жоқ. Қазір қарасаңыздар, кедейлерде ғана не кеңесші жоқ, не ақылшы жоқ, ешкімді тыңдамайды. Ақыл айтқанның бәрі алаяқ, кеңес бергеннің бәрі оңбаған, халықтың ақшасын жинап алу, сөйтіп байып кету деген сияқты пікірмен жүргендер өте көп. Яғни өзі білмейді, білгеннің тілін алмайды. Сондықтан да біз қазір жай ғана мен өткенде де айтқан болатын, тағы да айтып тұрмын. Қараңғы бөлмеден не істеймін, қай есікті ашамын, мына бөлмеден қалай шығамын деп ойлап тұрсаңыздар, біз қазір сіздердің қолдарыңызда бір шамды ұстатып жатырмыз. Шамды жағыңызда есік қайда, терезе қайда бәрін айқындап бағдарлап алсаңыз болады. Қайда кетіп бара жатырсыз жалпы? Болашағыңыз не болады? Балаларыңыздың кім болғанын қалайсыз? Атақты Ник Вуйчич деген коуч-мотиватор бар, иә, білесіздер, екі қолы жоқ, екі аяғы жоқ. Оның енді жұмыс жасайтын мүмкіндігі жоқ. Екі аяқ, екі қол жоқ. Бас бар, ми бар, болды. Бірақ әлемдегі өте қалталы психологтардың қатарында. Біз біздің денеміз 12 мүшеміз сау болады, көбінесе жұмыс жасамаймыз. Біздің көбінесе біздің проблема, біз мүгедек, біздің миымыз мүгедек, аяқ қолымыз сау, біздің миымыз мүгедек. Ник Вуйчичтің өзі мүгедек болғанмен миы сау. Күнде таңертең сол кісі, күнде таңертең 2 сағат бойы Құдайға жалбарынады екен.
өзі өте қалталы, біраз ғұмырына жететін дүниесінің ақшасын жинап алған адам күніне 2 сағат Құдайға жалбарынады екен. Біз қолымызға 2000 доллар түссе, Құдай тұрмақ адам танымай қаламыз. Ешкім танымай кетеміз. Біз Құдайымызды танымай, өзіміз аспанға аспандап кетіп жатады, иә. Сонда сіз күніне 2 сағат Құдайға жалбарып не дейсіз дегенде айтады. Мен қызым қандай күйеуге тиеді, ұлым қандай әйел алады, бұлар немен айналысады, ұл қызымның балалары немен айналысатынына дейін Құдайдан сұрап отырамын дейді. Мен нені қалаймын, соны сұраймын болды дейді. Мысалы, қараңыздар, мен әлеуметтік желіге пост салдым делік. Мен өзімнің домбырамды сыйға тартамын деп жазған болсам, бірақ кімге керек екен осы посттың астына жазыңыз деймін, иә. Маған беріңіз, өтіне маған беріңіз, менің балам домбыра тартады деп жазып жатады. Мен енді сол Инстаграмдағы мені 2 миллион адам оқиды, мүлде комментарий жазбаған, айдыладағы 2 миллион адамның ішінен таңдап алып біреуді мен сізге бергім келеді деп айтам ба? Адам айтады, маған керегі де жоқ. Яғни керек нәрсені сұрау керек. Кімнен сұраймыз? Алладан сұраймыз. Байқасаңыздар, біздегі мынандай нәрсе бар. Онда неге ана біреудің әкімнің баласы мықты қызметте отыр деп ойлайсыздар? Себебі оның әкесі әкім болғасын отыр, менің әкем қарапайым болғасын мен өсе алмай қалдым. Осыған айтыңызшы деулеріңіз мүмкін. Әкімнің баласы, менің әкем әкім, мені жерде қалдырмайды деген сенімділікпен өседі. Және сол сенімділікпен ол қалаған қызметіне. Мысалы, әкімдердің барлығының баласы сондай керемет қызметте өсіп кетіп жатыр деп айта алмаймын. Мен білем, ел таныған, бүкіл мемлекетке танымал үлкен бір азамат кісіні білем. 3 баласы 3-еуі наркоман болды. Өйткені сол кісінің әкесі айтты кейін маған, мен жұмыс істеп балаларыма мүлде қараған жоқпын. Балаларыма мектебіне барған емеспін өмірімде. Балаларымның сабағын ойлаған емеспін. 3 балада сенімділік болмады да, біздің әкеміз қорғайды, әкеміз қашанда қасымызда деген сенімділік болған жоқ. Мен үнемі үйде болған жоқпын дейді. Командировка жұмыс істедік, жүрдік, қылдық, солай болды дейді. Мен балаларым мектеп бітіріп, әйелім айтты дейді, мына 3-еуі наркоман болып, наркодиспансерге тіркеуде тұр дегенде мен есімді сол кезде жинадым. Адамда сенімділік болмады, құрдымға кетті. Бұл ақпараттың барлығы сіздерге жай ғана бір бонус ретінде бүгінгі сабағымыздың негізгі бөлімі. Жалпы жаңағы айтқанда ғой, құлпынайды ойламаңыздар деген кезде құлпынайды ойлайтын секілді, бұл айтылған сөздердің барлығы сіздердің миларыңызда қазір қорытылып, жан дүниелеріңізде үлкен бір аласапырандар басталып жатады. Біз неге 1 айлық қылып қойдық? 5 күнге де қоя салуға болады, бірінің артынан бірін тасылдатып өткізіп тастауға да болады, бірақ біз жаңа айттық қой, мотивация деген нәрсе, шабыт деген бір 2-3 күн ғана бу ұстап тұрады да, адам одан кейін бір сәтсіздікке ұшырап қалады, жай ғана соңға барады, ұзақ кезекте тұрып, тура кезек қол қойып алатын кездерде, кезегі бітіп қалған кезде бүкіл дүние бір аударылып түскендей болады ғой. Қайдағы өтірік барлығы, міне өмір деген осылай ұзақ кезектерде тұрып өміріміз бітетін болды. Ақша деген жоқ, тамыр танысым болмаса жолым болмайды деп қайтадан біз әлеулаймыз, бастаймыз. Сол үшін біз үздіксіз 1 айлық курс дегеніміз осыдан. Сіздердің ана ошақтың отына қайта сөніп қалмасын деп от салып отырған сияқты 1 ай бойы сіздердің миларыңызға тыныштық бермей, бірге даму үшін біз осылай 1 айлық қылып қойған болатынбыз. Негізгі тақырыбымыз бүгін стақандағы су деп айтылады. Бұл орыстың ұлы психологы Вадим Зеландтың техникасы. Бұл әлемдік психология саласында үлкен сенсация жасаған психолог деп айтсақ болады. Стақандағы су методикасын қолданбайтын психолог жоқ, бұны барлығы да қолданып біліп жүр. Түсінбей жатсаңыздар, YouTube желісінде болсын, көп жерде бұл тұр. Стақандағы су методикасы ең бірінші нәрсе. Бізде қазір бұл ширк, Аллаға серік қосу, бір өтірік нәрсе деген сияқты бір көп пікірлер айтылып жүр. Кез келген ішіне жын кірген адам, көз тиіп ауырған адам, сөз тиіп ауырғанды молдаға алып баратын болсаңыз, суға дем салып беріп ішкізеді. Бұл не деген сөз? Яғни суда құлақ бар, судың еститін қабілеті бар. Неге су ішкенде бисмиллах деп ішіңдер деп айтады? Себебі суда құлақ бар. Қараңыздар, бұл методиканы көп адам қолданбайды екен, бірақ мен өзіме бір жаңалық ашып жүрдім соңғы кезде. Ваннаға түскен кезде, душқа түскен кезде, суды қабылдаған кезде, қандай жағдайда болсын, міндетті түрде аффирмация айтып тұрыңыздар. Ваннаға түсіп жатқан кезде міндетті түрде медитацияны музыка қойып қойыңыз.
болашағыңызды елестетіңіз. Мен өте жол болғыш адаммын. Менің отбасым сондай бақытты. Менің балаларымның жолы болғыш. Алла мені сүйеді. Алла менің жолымды ашып қойған. Адамның клеткалары ашық, негізі білесіздер, иә? Клеткалар ашық. Неге қатты біз ыстықтағанда денемізден тер шығады? Өйткені клеткалар ашық. Сондықтан ваннада жатқан кезде сіз сөйлеп жататын болсаңыз, су өзіне сіңіреді, себебі суда құлақ бар. Су арқылы сіздің денеңізге, бойыңызға да сіңеді. Өте керемет техника жасаңыздар. Суда жатқан кезде жалпы адам шынданып айқайлап жатқан адамның суда бүйтіп жатқанын көрмейсіз. Суда жатқанда адамның бүкіл денесі, миы өте демалыста болады. Өте визуализация жасағанға, демалуға, миды тынышталдыруға өте бір керемет мысал. Аллах тағала айтады, мен жындарды оттан жараттым дейді. Қызғаныш, ашу, реніш, айқай-шудың барлығы жынның жұмысы. Сіздер білесіздер ма, не үшін айқайлаған адам қып-қызыл қызарып кетеді? Адам қатты ашуланғанда, уайымдағанда неге қып-қызыл болып кетеді? Өйткені жындар жұмыс жасайды. Жын от, от қызыл. Ал енді біз отты немен өшіреміз? Сумен өшіреміз. Яғни не дейді? Өз-өзіңдіге келе алмасаң, сабыр сақтай алмасаң, ашулансаң, сумен жуын дейді. Бетіңді мұздай сумен жу, оған өз-өзіңе келіп сабыр ете алмасаң, суға шомыл дейді. Яғни су отты өшіреді, су ашуды басады. Бұл судың керемет қасиеттері. Ең бірінші не істейміз? Стақанға суды аламыз. Қандай суды алу керек екен қазір айтатын боламын. Стақанға суды құямыз. Екінші параққа нағыз ең үлкен мақсатымызды жазамыз. Бір параққа бірнеше мақсатты жазуға болмайды. Менің үйім бар, менің көлігім бар, мен тұрмысқа шықтым болмайды. Бір параққа бір ғана мақсатты аламыз. Мысал айтайық. Қазіргі енді қарыз мәселесі ғой, кредит, қарыз барлығы, иә. Біз білеміз, аффирмацияға жазғанда, қарыздан, кредиттен құтылу үшін ешқашан бұл сөзді сөздік қорымыздан алып тастаймыз. Айтпаймыз, жазбаймыз. Себебі айтылған сөз миымызға жазылып қалады. Сол үшін біз не дейміз? Менің табысым бәріне жеткілікті. Егер нақтылық керек болса, мысалы, сіздің $2000 қарызыңыз болған болса, мен $3000 табыс таптым. Сіз $3000 табыс тауып алып, адамның қарызын бермей жүре алмайсыз ғой, иә? Сіздің ойыңызда, уайымыңыздағы басты мәселеңіз қарыздан құтылу, сіз әлбетте құтыласыз. Солай жазсаңыз болады. Болмаса, мен ең қазіргі біздің қазақ әйелдерінің бір басты мәселесі деп айтайық, осыны жазайықшы. Мен дені сау сәбиді, ұлды, қызды, ұлды дейік. Ұлды, егіздерді де жазсаңыз болады, ұлды дүниеге әкелдім. Аллаға шүкір, міндетті түрде шүкір, бақыттымын деп қоссаңыз да болады, бірақ сөзді көбейтпеген жөн. Мен дені сау ұлды дүниеге әкелдім, Аллаға шүкір. Адам жазған кезде, мысалы үшін жазу білмейтін адам жаза ала ма? Кішкентай баланың қолына қалам берсеңіз жаза ала ма? Жаза бере ме? Жазбайды. Өйткені оның миы толық жетілген жоқ, ол оқыған жоқ, білмейді. Адам жазып жатқан кезде қан тамырлар арқылы бұл ойдағы, мидағы ойды қағаз бетіне түсіреді. Яғни сіздің басты мақсатыңыз миыңыздан қағаз бетіне түсті. Мен дені сау ұлды дүниеге әкелдім. Мен 3 бөлмелі пәтерді алдым. Арман, мақсат осы жақта жазылады. Аламын, әкелемін, көремін жоқ. Армандаймын, хочу, буду деген нәрсе болмайды. Мен шештім, менде нақты болады. Мен дені сау ұлды дүниеге әкелдім. Стақандағы суды қойдық үстіне. Енді осы арман, мақсаттың энергетикасын, өз энергиямызды суға сіңіреміз. Қолымызды сылағанда біздің энергиямыз көбейеді, алақанымыз қызады. Стақанға қолымызды тигізбейміз. Міне энергия қызды, энергияны мен дені сау ұлды дүниеге әкелдім. Мен дені сау ұлды дүниеге әкелдім. Қолым қызып жатыр. Энергия көтерілді. Енді қараймыз. Осы энергияны суға кіргіземіз. Мен дені сау ұлды дүниеге әкелдім. Бірнеше рет мен дені сау ұлды дүниеге әкелдім.
Сіз қолыңызға төмен түсірген кезде іштегі нәрсе, мысалы менің қолымда мына жерде алма болса, мен қолымды түсіргенде алма ішке түседі ғой. Сол сияқты ішке энергия түсті. Мен дені сау ұлды дүниеге әкелдім. Энергия кетті, энергияның артынан менің сөзім кетті. Мен дені сау ұлды дүниеге әкелдім. Суды ішеміз, болды. Аллаға шүкір. Өте оңай. Енді бұған көптеген ғалымдар айтып жатады, бұған баклажкадағы су болмайды, краннан ағызған су болмайды дейді. Енді әсіресе мен қателеспесем далада құдық болса, құдықтың сулары солар жақсы келетін сияқты. Мен бірақ сіздерге ерітілген су методикасын қолдануға кеңес беремін. Сіздерге осы сабақтың барысында, сабақтың аясында ерітілген су деген не және оны қалай дайындау керек, бұл ұзақтау тақырып болғандықтан бұл арнайы тапсырма ретінде көрсетіледі. Тағы да қайталап айтамын, ерітілген су, орысша талая вода деп интернеттен, әлеуметтік желіден іздеп қарасаңыздар, өте көп ақпарат, өте оңай ақпарат, ауылды жерге де, қалалық жерге де дайындау өте жақсы. Емдік су ретінде пайдалансаңыздар, өте керемет. Суды қатты мұздатып еріткен кезде оның өлі клеткалар жойылып кетеді де, тірі клеткалар көтеріледі, оянады. Яғни бұл денсаулыққа да керек, мынандай стақандағы су методикасының техникасына да керек, өте тиімді нәрсе. Сондықтан денсаулықтарыңыз мықты болсын, дені сау адамға ештеңе керек. Деген не және оны қалай дайындау керек, бұл ұзақтау тақырып болғандықтан бұл арнайы тапсырма ретінде көрсетіледі. Тағы да қайталап айтамын, ерітілген су, орысша талая вода деп интернеттен, әлеуметтік желіден іздеп қарасаңыздар, өте көп ақпарат, өте оңай ақпарат, ауылды жерге де, қалалық жерге дайындау өте жақсы. Емдік су ретінде пайдалансаңыздар, өте керемет. Суды қатты мұздатып еріткен кезде оның өлі клеткалар жойылып кетеді де, тірі клеткалар көтеріледі, оянады. Яғни бұл денсаулыққа да керек, мынандай стақандағы су методикасының техникасына да керек, өте тиімді нәрсе. Сондықтан денсаулықтарыңыз мықты болсын, дені сау адамға ештеңе керек емес. Денсаулықтарыңыз бастысы мықты болсын, мақсаттарыңыз айқын болсын, жүректеріңізде сенім болсын, Аллахқа деген махаббат болсын. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін үлкен рахмет.